Сәлем, достар! Еуропадағы демалысыңызды жоспарлап жүрсіз бе? Онда Кипрге назар аударыңыз. Ал біз сіздерді Эйр Астанамен бірге Ларнакаға саяхаттауға шақырамыз. Неліктен Ларнака? Біріншіден, Кипрға саяхатты осы жерден бастаған өте ыңғайлы. Эйр Астана Алматы мен Астанадан Ларнакаға тікелей рейстер орындайды. Сондықтан бірнеше сағаттан кейін ақ Жерорта теңізінің жағалауында демалып жүресіз. Оның үстіне Ларнаканың өзіне тән ерекше атмосферасы бар. Жағалау, пальма, жайлы көшелер — барлығы да демалысқа бірден баурап алады. Және де ең маңыздысы, саяхат Ларнакамен аяқталмайды. Кипрға келудің екінші себебі — аралмен толық танысу мүмкіндігі. Ларнакадан 1-2 сағаттың ішінде Кипрдің ең әдемі жерлеріне жетіп, мысалы, Пафосқа барып, ежелгі өркениеттің іздерімен танысып, ерекше атмосфераны сезінесіз. Ал Кипрге ұшуға үшінші себеп — ол Тродос тауларына шығып, Кипрді мүлде басқа қырынан көру. Кипрға келудің ең дәмді себебі — ол, әрине, жергілікті тамақ. Әрине, Кипр дегенде көз алдымызға мөлдір теңіз бен әсем жағалаулар келеді. Сондықтан Кипрге келудің бесінші себебі — ол Проторос пен Айя Напаның әлемдегі ең сұлу жағалаулары. Конос Бэй, Фиг Три Бэй және Sunrise Beach мөлдір суы мен ерекше табиғатымен туристерді өзіне баурап алады. Бір сапардың ішінде тауды да, теңізді де, тарихты да, заманауи қаланы да көруге болады. Сондықтан да Кипрге ұшу бір ғана демалыс емес, бірнеше демалыстың әсерін сыйлайтын керемет мүмкіндік. Ал барлығы Эйр Астананың Ларнакаға дейін тікелей рейсінен басталады. Қазірден ақ Эйр Астанадан билет алып, Кипрге ұшыңыз!